Сәлем достар, менің арнама қош келдіңіздер. Каналға тіркеліп, лайк басып, өз пікірлеріңізді қалдыра отырыңыздар. Достар, бүгін мен сіздерге шоколадтың адамға әкелер 10 пайдасы туралы айтатын боламын. Егер кішкентай бүлдіршіннен бастап, ересек адамдардан күнделікті өмірде сүйіп жейтін тәттілерінің бірін сұрасаңыз, әрине шоколад екенін көзіңіз жетеді. Бірақ сол шоколадтың адам денсаулығына қандай әсері бар? Шоколад дүние жүзінде жоғары сұранысқа ие тағам түрлерінің бірі. Бұл кондитер өнімі какао ұнтағының оның дәмін, хош иісін келтіретін, жұмсақ консистенция беретін компоненттер қосып дайындалады. Шоколадтың қазіргі таңда бірнеше түрі бар. Солардың ішінде кеңінен қолданатын қара, сүтті, ақ шоколадтар. Медицинамен дәлелденгендей, какао мөлшері 20% немесе одан көп қара шоколад түрлері адам ағзасына оң әсерін береді. Ғалымдардың шоколадтың зерттеуі әлі де жүргізілуде. Алайда қазіргі кезде сараптамалар нәтижесінде шоколад адамның қан айналымының жүректі қалыпты жұмыс істеуіне пайдасы мол. Бірінші, жүрек пен қан айналымын жақсаруы. Әлдегі зерттеу түрі қара шоколадтың күре тамырларға, артерияларға иілгіштік қайтаруға көмектесетінін, лейкоциттердің қан тамырының қабырғаларына жабысып қалуына сақтайтынын дәлелдеді. Жүрек талмасын азайтады. Екіншісі, Финляндия зерттеушілері шоколад жүрек талмасының болуына 17% азайтады деп қорытындылайды. Үшіншісі, минералға толы. Қара шоколад адам ағзасына пайдасы зор минералдарды қамтиды. Олар калий, цинк және темір. Төртіншісі, холестериннің мөлшерін азайтады. Какао зиянды холестерин деңгейін азайтып, пайдалы холестерин деңгейін көтереді. Бұл потенциалды түрде жүрек қан тамырлар ауруды туындауын азайтады. Бесіншісі, теріге жақсы әсері. Қара шоколад құрамында флавоноиды күн сәулесінен адам терісін зақымдауынан қорғайды. Алтыншысы, салмақтың азаюы. Шындығында да қара шоколад салмақты азайтуға көмектеседі. Фил Клауэр қара шоколадты ауызда еріген шағын бөлігі мидағы менің қарным тоқ дейтін гормондардың 20 минут ерте қоздырады. Сондықтан сіз тамақты әдеттегіден ерте бітіресіз және аз мөлшерде жейсіз деп мәлімдейді. Жетіншісі, ана мен сәбиге пайдасы. Фин зерттеуі шоколад жүкті әйелдің күйзелісінен азайтады. Соған орай туылған бөбектің көңіл күйі көтеріңкі болады деп қорытындылайды. Сегізінші, бұл диабетті алдын алады. Егер ойласаңыз, әрине ақылға қонымсыз деуіңіз мүмкін, бірақ сараптамалар көрсеткендей, какао инсулиннің сезгіштігін арттырады. 9, миға пайдасы мол. Ересек адамдардың есе сақтау қабілетін арттырады және шоколадтың қабынуға қарсы қасиеті миға зақым келген жерлердің жазылуына көмектеседі. 10, шоколад өзіңді керемет сезінуге септігін тигізеді. Шоколадтың түрлеріне тоқтала кетсек, сүт шоколады құрамында какао майы мен шоколад ликерінен басқа сүт шоколады құрамында қоюландырылған сүт, еуропалық сорттары немесе құрғақ сүт, қатты сүт шоколады кем дегенде 10% шоколад ликерінен, 339% сары май мен 12% су заттардан тұрылуы керек. Ақ шоколад құрамында какао майы бар, оның атауы бар, бірақ шоколад ликерін немесе басқа какао өнімдері қамтымайды. Нәтижесінде ақ шоколад дәмі айқын емес, бірақ әдетте ваниль немесе басқа қосылған хош иісті сияқты дәм. Сондай-ақ шоколадта кемінде 20% какао майы, 14% сүт, ең көп дегенде 55% қант болуы керек. Кружка шоколады. Негізінен кәсіби наубайшылар немесе кондитерлер пайдаланады. Бұл шоколадтың құрамында өте жоғары пайыз, кем дегенде 30% какао майы, сондай-ақ аса жоғары пайыздық шоколад ликер бар. Достар, менің каналыма тіркеліп, лайк басып, қоңыраушаны басып, өз пікірлеріңізді қалдыра отырыңыздар. Бүгін шоколад туралы аз ғана ақпаратты беріп өттім. Назар аударып тыңдағандарыңызға көп рахмет. Сау болыңыздар.